Украина полицейлері елдің шығысындағы қауіпті аймақта қалған қарттарды көшіріп жатыр. Себебі ол жақта қазір су да, жарық та жоқ. Бүгінде Бахмут ең қауіпті аудандардың бірі болып саналады. Жаппай шабуыл басталған кезде елді мекендегі халық дереу көшкен. Дегенмен қозғала алмайтын, төсек тартқан қарттар үйлерінде қалып қойған екен. Жергілікті полиция бүгін соларды қауіпсіз аймаққа жеткізді. Провели эвакуацию. С самого небезопасного района Бахмута вывезли. Тағда эвакуация жасадық. Ең қауіпті аймақта қалғандарды көшірдік. Жүре алмағандықтан қалып қойған қарттар көп. Олар не жылуы, не суы жоқ. Үйлерде жатыр. Көпшілігі жас 80-ден асқандар. Келген ресейлік ұшақтарға өз әуе кеңістігі арқылы шуға тыйым салды. Салдарынан көрші ел азаматтарының жолға шығындайтын уақыты ұзарып кетті. Әзірге бұл жағдай жолаушылардың қалтасына салмақ түсіре қойған жоқ. Ресейдің көлік министрлігі Чикаго конвенциясын бұзып отырған Бермудтан тіркеуді алып тастауды талап етті. Көктемде санкция күшейгенде ресей билігі лизингке алынған шетелдік ұшақтарды да елдің атына тіркеген. Халықаралық азаматтық авиация ұйымы әуе кемелерін бір рет тіркеуге ғана рұқсат береді. Иран біздің елдің азаматтарына әр жарты жыл сайын виза кіруге рұқсат берді. Осы жұмадан бастап Ислам Республикасына еркін қатынауға болады. Екі апта бойы алаңсыз жүруге рұқсат етілген. Жарты жыл ішінде үш рет қатынап, осы аралықта 42 күнге асырмай жүрсе болады. Тегеранда билік Қазақстанмен әріптестік байланысты жандандыру үшін осындай мүмкіндік беріп отыр. Үндістан мен Қытай азаматтары да Иранда 14 күн визасыз жүре алады. Жалғастырамыз. Түрік террастық келісімін тағы бір жылға созғысы келеді. Түркияның қорғаныс министрі ақпарат құралдарына осындай хабар таратты. Украинадан жасыл дәліз арқылы бидай тасымалдау туралы келісім мерзімі 11 күннен соң бітеді. Көршілерін татуластыруға барын салған түріктер оны тағы бір жылға созуға мүдделі. Себебі Қара теңіз арқылы Түркияға жеткен кемелер астықты әрі қарай таяу шығыс және Еуропа елдеріне жеткізіп жатыр. Егер бұл жұмыс тоқтаса, Африканың солтүстігіндегі халық аштан қырылып, босқындар санының көбейетіні анық. Бұл жаһандық инфляция шарықтау шегіне жетті. Оны мақсатты көрсеткішке жеткізу оңай болмады. Халықаралық валюталық қордың жетекшісі осылай деді. Ай басталғалы ақштың өзінде тұтыну бағасы 8%-ға жуықтады. Америкалық реттеуші орган оны 2%-ға дейін төмендету үшін барлық құралды пайдалануда. Алайда қалыптасқан жағдай инфляцияны ауыздықтауға мүмкіндік берер емес. Тауар тасымалын әртараптандырудың соңы қалайда бағаның шарықтауына алып келеді. Бұл федералдық қор жүйесі 4 рет базалық пайыздық мөлшерлемені көтерді. Сауд Арабиясы 99-сан бастап Еуропаға тасымалдайтын мұнайдың бағасын көтереді. Сауд Арамко компаниясы осындай мәлімдеме жасады. Араб медиумнан басқа мұнай өнімдерінің баррелі кемі 70-80 центке қымбаттайды. Жерорта теңізі маңындағы елдер үшін баға жарты долларға көтеріледі. Дегенмен осы жолы арабтар ақшаға сататын шикізатының бағасын өсірмеді. Бірақ Азия елдеріне жеңілдік жасауға кірісті.